Саламатсыздар ма? Пән конденцияланған күй физикасы. Номері 6-шы дәріс тақырыбы. Қатты денелердің жылулық қасиеттері. Сабағымыздың жоспарына тоқталайық. Бірінші қарастырылатын сұрақ жылу сыйымдылық теориясы Люлон тип заңы. Екінші сұрағымыз Эйнштейн моделі. Үшінші сұрағымыз қарастыратын Дебай моделі. Қатты денелердегі атомдар кез келген температурада өздерінің тепе-теңдік жағдайы бойынша жылулық тербелістер жасайды. Қатты денені қыздырған кезде онымен жұтылатын жылулық қозғалыстың интенсивтілігін арттыруға жұмсалады. Қатты денелердегі жылулық қозғалыстың негізгі ерекшеліктері туралы ақпаратты температура өзгерген сайын жылу сыйымдылықтың табиғатының өзгеруі бойынша алуға болады. Қатты дененің СВ тұрақты көлемдегі жылу сыйымдылығы дене температурасының 1 градус Цельсийге өзгергендегі жылулық энергиясының өзгеруін білдіреді. Және Е тор айнымалысын Т бойынша дифференциалдаумен табылады. Жылулық энергия Е тордың қалыпты энергиясынан құралады. Д омега спектральды аймағына келетін болсақ, G омега D омегаға сәйкес қалыпты тербелістер санын қалыпты тербелістің орташа энергиясына, яғни H ньюдің Е, H, Ню, бөлінген К, Т дәрежесі минус 1-ге қатынасына көбейтіп, ДВ интервалындағы қалыпты тербелістердің энергиясын аламыз. Ол сізге мына жерде көрсетіп тұр. Бұл өрнекті қалыпты тербеліс спектр бойынша интегралда, яғни 0-ден омега Д-ге дейін нәтижесінде қатты дене торының жылулық тербелісінің энергиясын аламыз. Оның формуласы сіздерге не көрсетілген. Жылу сыйымдылық теориясының негізгі мәселесі ол СВ-ның температураға тәуелділігі. СВ-ның температура тәуелділігін қарастырғанда екі негізгі температуралық аймақты қарастырамыз. Біріншісі ол төмен температуралар аймағы, яғни ол Дебай температурасынан өте кіші болған жағдайда. Ал екінші жағдайымыз жоғары температуралар аймағы Дебай температурасынан үлкен болған жағдайы. Жоғары температуралар аймағы. Жоғары температуралар аймағында қатты дене энергиясының өзгеруі тек қатты тербелістердің қозу деңгейінің артуы арқылы болуы мүмкін. 3NA еркіндік деңгейі бар NA атомнан тұратын жүйенің толық орташа жылулық энергиясы E тең 3NA K 1 Т бойынша Т тең болады. Ендеше малярлық жылу сыйымдылық энергиясының өсімі келесі түрде табылады. Көрдіңіздер ма? Сонда СВ-міз 3R-ға тең. Төмен температуралар аймағында кристалл энергиясы температура артқан сайын екі негізгі механизм арқылы артады. Біріншісіне тоқталып өтейік. Әр қалыпты тербелістің орташа энергиясының қоздыру деңгейі артқан кезде, екіншісі тордың қозған қалыпты тербеліс санының артуы кезінде. Бірінші механизм бойынша энергия температураға пропорционал болған соң артады. Ал екінші механизм бойынша тербеліс саны температураның үшінші деңгейіне пропорционал болып артады.
Сондықтан да жалпы температура артқан сайын тор энергиясы Т4 дәрежесіне пропорционал болып келеді. Яғни Е4-ға пропорционал. Ал жылу сыйымдылық температураның 3-ші деңгейіне пропорционал. Дебай заңы бойынша. Температура артқан сайын қатты дене энергиясының және жылу сыйымдылығының температуралық тәуелділігіне сипаттама берейік. Төмен температуралар аймағында температурамыз дебай температурасынан өте кіші болған кезде дене энергиясы температура артқан сайын артады. Біріншіден, әр қалыпты тербелістің қоздыру деңгейінің артуы, яғни температураға пропорционал орташа энергияның өсуі салдарынан артуы. Екіншіден, дене энергиясының тының 3 дәрежесіне пропорционал өсетін жаңа қалыпты тербелістер санының артуы салдарынан болады. Дебай температурасына жақындаған сайын, екінші механизм біртіндеп ескерілмей, энергияның температураға тәуелділігі әлсірейді. Және Дебай заңы мұнда орындалмай қалады. Ол мына суретте көрсетілген бұл сурет жылу сыйымдылықтың температураға тәуелділік суреті. Яғни сапалық заңдар сапалық заңдылықтарын 1907 жылы Эйнштейн және 1912 жылы Дебай зерттеген. Яғни Эйнштейн моделі, бұл Эйнштейн моделінің негізінде екі болжамды алған. Яғни сол болжамдаға тоқталайық. Оның біріншісі қатты дене үшін өзара перпендикуляр бағытта бір-бірінен тәуелсіз бірдей омега жиілікпен тербелетін бірдей гармониялық осцилляторлардың, яғни атомдардың жиынтығы болып келеді. Екіншісі, осцилляторлар энергиясы Планк бойынша кванталған. Na атомдардан тұратын жүйенің тор тербелісімен анықталатын Е энергиясы мына жерде сіздерге көрсетіліп тұр. Е тең болады 3N H ню-дың Е-нің H ню-катты дәрежесінің минус 1 дәрежесіне қатынасына тең болады. Онда жылу сыйымдылығымыз, СВ-міз мына өрнекпен өрнектеледі. Енді жоғары температуралар аймағында жаңағы Дюлонг формула бойынша Дюлонг және Петей заңына сәйкес келеді. Төмен температуралар аймағында жаңағы СВ-міз Е-нің HNU бөлінген қаттыға дәрежесіне пропорционал болады. Қатты денедегі бүкіл серпінді толқындардың жиіліктерінің теңдігі Эйнштейн моделінің негізгі шектеуі болып келеді. Дебай моделі. Дебай Эйнштейннің гармониялық осцилляторлар энергиясының Планк бойынша кванталғандығы туралы идеясын сақтап қалды. Және гармониялық осцилляторлар әр түрлі жиіліктермен тербелетіндігі туралы идеямен толықтырды. Энергия келесі көрнекке тең. Міне қарасаңыздар, ол энергияның сіздерге көрнекі көрсетілген назарлатар қарап алыңыздар. Бұндағы X деп отырғанымыз H омеганың қаттыға қатынасына тең тәтті. Дебай температурамыз H-ню омеганың қаға қатынасына тең. Ендеше жоғары температуралардағы сыйымдылық СВ тең 3R-ға. Ал төмен температураларда ол СВ тең болады 12 пидің 4 дәрежесі НК-ның 5 тетті кубына қатынасының Т-ның 3 дәрежесіне көбейтіндісіне тең. Сонда металдар жылу сыйымдылығы тор және электронды газ жылу сыйымдылығынан құралады. СВ тең С тор қосылған С Е. Классикалық тұрғыдан
классикалық тұрғыдан электрондық газ азғындалмағанын мына өрнектен байқап қарауларыңызға болады. Е тең Н А 2-ден 3 қаты тең болады 2-ден 3 Р-тіға. Жылу сыйымдылығымыз, жылу сыйымдылық 3 Р бөлінген 2 жалпы так, жалпы. Так, кешірерсіздер. Жалпы жылу сыйымдылық СВМ-ыз 9R бөлінген 2-ге тең. Негізінде жоғары температуралар аймағында металдар, диэлектриктер секілді СВ 3R жылу сыйымдылығына ие. Мұнда металдардың жылу сыйымдылығына электрондық газ өз үлесін қоспайды. Кванттық теория бұл жайтты өте жақсы түсіндіреді. Металдардағы электронды газ азғындалған болғандықтан жоғары температуралар аймағында еркін электрондарды тек азғана бөлігі 10%-ке тең немесе одан үлкен термиялық қоздыруға ұшырайды. Ал қалған электрондар жылуды жұтпайды. Сондықтан да мұндай газдың жылу сыйымдылығы тор жылу сыйымдылығынан салыстырғанда елеусіз және металл жылу сыйымдылығы жалпы оның торының жылу сыйымдылығына тең болып келеді. Төмен температуралар аймағында тор сыйымдылығы төмендейді де Т-ның 3 дәрежесіне пропорционал және абсолют 0 аймағында температура төмендеген сайын жай төмендейтін электрондық газдың жылу сыйымдылығы С-е негізгі мәнді алып кететінде елеусіз аз болып кетуі мүмкін. Сонда С-е-нің Т-ға пропорционалдығын көрсетіледі. Қатты денені жылытқан кезде бөлшектер арасындағы орташа қашықтықтар артады және дене ұлғаяды. Бөлшектердің әрекеттесу энергиясының олардың арасындағы қашықтыққа тәуелділік қисығының асимметриясымен түсіндірілетін қатты дене бөлшектерінің тербелісінің ангармониялық сипаттамасы осыған негізгі себеп болып келеді. Жылулық ұлғаю коэффициенті сіздерге мына жерде көрсетіліп тұр. Мұндағы X атомдар арасындағы орташа қашықтық, X0 атомдық тепе-теңдік күйінің координатасы, жиде отырғанымыз ангармониялық коэффициенті, бітті квазисерпінді күш коэффициенті. Атомдардың тербелісінің ангармониялық сипаттамасымен негізделген эффектілердің бірі ол қатты денелердің жылу кедергісі. Фанондар жағдайындағы жылу өткізгіштік өрнегі К тең 3-тен 1 СВЛ. Мұндағы С көлем бірлігінің жылу сыйымдылығы, В бөлшектің орташа жылдамдығы, Л 2 келесі соқтық су арасындағы орташа жүріп өту жолы. Жалпы металдар өткізгіштігі фанондармен пайда болатын жылу өткізгіштіктен және бос электрондармен пайда болатын жылу өткізгіштіктен тұрады. К тең болады катор плюс КЛ. Мұнда металдар үшін оның 2 дәрежесіне тең. Бүгінгі дәріс бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Қатты дененің тұрақты көлемдегі жылу сыйымдылығы қандай? Жоғары температуралар аймағында қатты дене энергиясының өзгеру себебі қандай? Жоғары температуралар аймағындағы қатты дененің малярлық жылу сыйымдылығы қандай? Төменгі температуралар аймағында қатты дененің энергиясының өзгеру себебі қандай? Қатты дененің жылу сыйымдылығының температураға тәуелсіз болатын жағдайы қандай? Қатты дененің жылу сыйымдылығының Эйнштейн моделі бойынша жылу сыйымдылық төмен температуралар аймағында сәйкесінше неге тең? Дебай моделі бойынша жылу сыйымдылық төмен температуралар аймағында сәйкесінше неге тең? Неліктен жылу сыйымдылық электрондық газдың жылу сыйымдылығынан және тордың жылу сыйымдылығынан құралса да жоғары температуралар аймағында 3R-ге тең? Пайдаланылған әдебиеттер мына жерде көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, сау болыңыздар.